Ұстаз мен үшін ақ жарқын мінезді, ақ жүректі, жылы жүзді тұлға. Ұстаз шәкірттерін білім нәрімен сусындататын ұлы тұлға. Ұстаз мен үшін әр жүрекке жылу беріп, нұр құятын қуатын, өмірдің қайнар көзі, тіршілік шырағының ошағы. Ұстаз мен үшін адамгершіліктің ең жоғары үлгісі, лаулаған жаны. Ұстаз шәкірттерін білім нәрімен сусындатқан ұлы тұлға. Қоғамның тірегі ұстаз. Қоғам тұлғаны жетілдіреді, ал тұлға қоғамды гүлдендіреді. Сондықтан қоғамның дамуы үшін білім беру мәселесі өте маңызды. Мұнда жауапты міндет аты алтын әріппен қаланатын аяулы ұстаздың еншісінде. Ұстаз мен үшін болашақтың басшысында, ғалымында, данасында өсірген қымбат жан. Ұстаз мен үшін әр шәкіртін өзі сүйген, жылдар бойы тәлім алған, баланы адам қылып тәрбиелеп, күлімдеген, күнім деген.